2-ші айбын 2016 республикалық әскери патриоттық жастар жиыны 2016 жылғы 13-18 маусым аралығында Қарағанды облысындағы Спасск оқу жаттығы орталығында Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында өткізілді. Биыл жиынға еліміздің барлық өңірлерінен 16 әскери патриоттық клубтардың, 7 республикалық әскери мектеп интернаттарының, 26 жоғары оқу орындарының әскери кафедраларының 800-ден астам ең үздік тәрбиеленушілері қатысты. С первого дня участники сборов оказались в настоящей армейской среде. Проживание в полевых условиях в палаточном городке. Подъем по сигналу горна в 7 часов утра. Утренняя физическая зарядка, утренний осмотр, завтрак и развод на занятия. Торжественную церемонию открытия сбора проводил первый заместитель министра обороны, начальник Генерального штаба Вооруженных сил Республики Казахстан. Он тепло поздравил юных патриотов с началом сборов, пожелал стать настоящими и достойными защитниками Отечества. Увлекательными и красочными в ходе церемонии открытия стали выступления военного оркестра, роты почетного караула, показные выступления спецназа, боевые действия сухопутных войск и сил воздушной обороны. Жиынның алғашқы күні қатысушыларға қарулы күштердің түрлерінің бас қолбасшылары тарапынан Қазақстан Республикасының қарулы күштерін таныстыру жұмыстары ұйымдастырылып, құрлық әскерлері, әуе қорғанысы күштері және әскери теңіз күштері туралы танымдық фильмдер көрсетілді. Сонымен қатар шатырлы қалашық аумағына барлық танымдық сипаттамалар мен әскери техника және қару-жарақ түрлері қойылып, жиынға қатысушылардың Қазақстан қарулы күштері туралы танымдық білімдерін дамыта түсті. Совершенствование военно-прикладного мастерства участников сборов проводилось в форме состязаний. Так, в ходе сбора были проведены соревнования по подтягиванию на перекладине, отжиманию, перетягиванию каната, разборке-сборке автомата, метанию гранат, одеванию общевойскового защитного комплекта. Жас жеткіншектердің аса қызығушылықтарын туғызған жауынгерлік эстафета, олардың өздерінің біліктіліктері мен шеберліктерін тәжірибе түрінде сынап қана қоймай, бір-біріне көмек қолын соза отырып, өзара бірлесе әрекет ету машықтықтарын дамытуға ықпал етті. Жиынның ең қызықты әрі әсерлі бөлігі әскери далалық тактикалық ойын болды. Ол командалардың жеке құрамын дабыл белгісі бойынша ұйқыдан тұрғызудан басталып, олар қойылған оқу жауынгерлік тапсырманы орындау үшін белгіленген аймаққа шоғырланды. Жас патриоттар барлық қиындықтар мен кедергілерді бұзып жарып, өздерінің бар мүмкіндіктері мен шеберліктерін таныта білді. Большое внимание было уделено идеологической составляющей в свете основных программных документов страны и в канун 25-летия независимости Республики Казахстан. Руководителям военно-патриотических клубов была представлена обучающая программа. Были проведены встречи с интересными людьми, общественными деятелями, спортсменами, внесших существенный вклад в развитие Казахстана. По инициативе министра обороны Республики Казахстан впервые были проведены состязания по робототехнике «Я и мой робот», управлении симуляторами беспилотных летательных аппаратов. Эти соревнования еще раз подчеркнули значимость науки, новых технологий и интеллекта для будущего вооруженных сил. Жиынға қатысушылардың мәдени демалыс шаралары жоғары дәрежеде өткізіліп, күнделікті интерактивті кештер, концерттік бағдарламалар, би кештері ұйымдастырылып, жастарымыздың мәдени түрде көңіл көтеру жұмыстары кеңінен ұйымдастырылды. Жиын соңында Қазақстан эстрадасының жұлдыздарының қатысуымен өткізілген гала-концерт бағдарламасы кезінде жиын сайыстарының үздіктері марапатталды. Жиынға қатысушылардың, бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің және жиын қонақтарының білдірген ыстық ықыластарын ескере отырып, 2-ші айбын 2016 республикалық әскери патриоттық жастар жиыны жоғары дәрежеде өткізілді және жастар арасындағы әскери патриоттық жұмыстарды жетілдіруге тағы да бір қарымды бастама болды деп толық айта аламыз.